Бас мүфти Наурызбай Қажы Тағанұлы коронавирусқа қарсы вакцина салдырды. Ел мұсылмандары діни басқармасының төрағасы қазақстандық Казвак екпесінің бірінші компонентін алды. Наурызбай Қажы шариғатта вакцина салуға тыйым салынбағанын атап өтіп, бүкіл халықты иммундау кампаниясына қатысуға шақырды. Оның айтуынша, коронавирусты тек екпе салғызу арқылы жеңіп, бұрынғы өмір сүру қалпына оралуға болады. Ауырып ем іздегенше ауырмайтын жол ізде дейді. Жалпы ислам шариғатында зәру жағдайда екпе салдыруға рұқсат етеді. Алла Тағала қасиетті Құранда айтады, өз қолдарыңызбен өз денсаулықтарыңызға қиянат жасамаңдар дейді. Пайғамбарымыздың хадисі бар, әрбір дертті Алла Тағала оның шифасымен қоса жаратқан дейді. Сондықтан қазіргі таңда мынау әлемде болып жатқан індеттің алдын алу үшін денсаулық саласының мамандары осы екпе егуді, екпе алуды жалпы насихаттап, елге түсіндіріп айтып жатыр. Сондықтан бізде мінекей сол өзіміздің амандығымыз үшін, елдің амандығы үшін бүгін мінекей Алланың қалауыменен екпе қабылдадым.